Қала маңында орналасқан кеңес Нокин ауылында көшелерді жарықтандыру жолдар мәселесінде бірқатар сұрақтар шешімін таппақ. Бұл туралы Алматы ауданының әкімі халықпен кездесуінде айтты. Алдағы уақытта елді мекенде не өзгереді, тұрғындардың тілегі қандай? Әріптесім Салтанат Сәдуақас айтып береді. Алматы ауданының әкімі Әміржан Оразғалиев кеңес Нокин ауылы тұрғындармен кездесті. Есеп беру жиында былтырғы атқарылған шараларға тоқталып, биылғы жоспарлармен бөлісті. Аудан әкімінің айтуынша, биыл садовый бабақша ұжымында балаларға арналған ойын алаңы салынады. Сонымен қатар Шиелісай 1-2 ауылдары сумен қамтылады. Садовыйды атап кетсек, балалар ойын алаңы орнату садовыйын өзінде 3 800 000 теңге бөлініп тұр. Ал тұрғындар тарапынан сұрақ көп, солардың бірі сауда орталығын ашу. Ауыл тұрғындарының саны көбейсе де дүкен аз. Қажетті заттар алу үшін қалаға баруға тура келеді, дейді олар. Бізде деген адам біз ғой, бізде деген алғымыз келеді, жағы қарағымыз келеді. Мында деген кішкентей-кішкентей дүкендерді жағы деген өздері ашты, бірақ та деген онда деген бір адам, екі адам, сосын деген көп жаңағы не әкеле алмайды. Заттар, продукттар әкеле алмайды. Былтыр Ақжар-екі ауданының тұрғындары да тура осы мәселен көтерді. Біз арнайы мекемелермен келіссөз жүргіздік. Биыл супермаркет құрылысы басталады. Былтыр Нокин тұрғындарынан мұндай сұрақ болмады. Инвесторлармен келіссөз жүргіземіз, бірақ олар үшін сатып алушылар саны көп болғаны керек. Былтыр Алматы ауданы бойынша 11 көшенің жолына күрделі жөндеу жүргізілді. Оның ішінде Кеңес Нокин ауылында да орташа жөндеу, қиыршық тас төсеу жұмыстары атқарылды. Сондай-ақ жол жабының тегістеу жұмыстары назардан тыс қалмаған. Кездесуге келген тұрғындарды алаңдатқан тағы бір сұрақ автобус мәселесі. Автобус жағын енді қыстай автобус өте нашар жүрді. Ол жағын енді біліп тұрсыздар, айтып та тұр, халықтар не айтып та тұр. Сол автобус мәселесі жүріп тұрса, енді қазір күн жылып жатыр ғой, қыста енді өте қиындау болды. Сол мәселе қазіргі таңда жаңа қоғамдық көлікте енді жалғыз осы опытный пригород елдердің мекенінде емес, жалпы қала бойынша болып жатыр. Енді қазір жәйменде сұрақ мәселелер шешіліп жатыр. Қазір енді осыған дейін осы 29 маршруттың автобус саны, күнделікті шығатын саны мәселе болды. Қазіргі таңда енді тұрақты 6 автобустан жүргізіп отырмыз. Автобус бар, тек жүргізуші жетіспеушілігіне байланысты болып тұр. Қазір міне жаңа әкімшіліктің қойған талаптарын орындау мақсатында бізде жүргізушіге талапты күшейтіп, және еңбекақысын көбейтіп отырмыз. Жәйменде бөже водительдерді, жүргізушілерді жиналып отыр. Алдағы уақытта міне жүргізуші мәселесі шешілгелі, сіздердің де жаңағы қоғамдық көліктеріңіздің вопростар шешіледі деп сенімдеміз. Тұрғындар мал базарын салып берсе екен деген тілегін де білдірді. Бізде ертеректе айтылды, 3 жыл болды. Біз алау базарға, мал базарға барамыз. Бір қабат қотқа, бір қабат қотқа. Енді тауыққа, үйрек тауыққа ұстайтындар бар ғой. Соған бір қабат қотқа, ана базарға, осы арадан 50 км жердегі өтірік болмас. Соған барамыз. Ауданда мына жерде орын бар, мына жерде базының орны бар, площадка дайын тұр. Старый ферма не болған жа. Сол жерге бізге мал базар ашып берсе дейміз. Мал базар ашу үшін ол ең бірінші экологиялық мәселесі. Оны қазір өзіңіз білесіз, ашқан кезде полный цикл болу керек. Ол малды ұстайды, сояды, ертең несі бар, ана навоздары бар, есі шығады, шығын болады. Ертең сіз айтып отырсыз, қазір мал базарды аштыңыз. Қалғандары қазір жақында тұрып жатқан тұрғындар айтады, неге аштыңдар деп. Ол экология, бірінші экология мәселесі, екіншіден біз дайынбыз. Жер бөлуге не істеп. Но бірақ мал базар ашу үшін ол үкіметтің жағынан министерство экологии бар, содан рұқсат алу керекпіз. Көшелерді қардан тазарту және автобустар арасындағы уақыт аралығы, дәріхана жетіспеушілігі және көшелерді жарықтандыру. Тұрғындар бұл сұрақтарға әкімнен толық жауап алды. Алдағы уақытта атқарылатын жұмыстар бақылауда болады деп сендірді. Салтанат Садуақас, Арман Досмағанбетов, Ақтөбе телеарнасы.